заңсыз қару құрастырумен, сатумен және ұрлаумен айналысқан 10 адам сотталды. Олардың арасында ішкі істер органдарында жұмыс істейтін лауазымды қызметкер де бар. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті хабарлады. Комитеттің мәліметінше Алматы қаласы мен Алматы облысының азаматтары ұсталып, қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Олардан 3 Калашников автоматы, 3 гранат атқыш, 2 жауынгерлік граната мен 14 пистолет, 1700-ден аса патрон тәркіленген. Қазір сот үкімімен қылмыскерлердің әрқайсысы түрлі мерзімге бас бостандықтарынан айырылды.